2020 жылы отаны жылдыздардың сүйінші хабарларына толы болды. Олар өмірлік жаратан ұғасына созату, құдалық және үйлену тойы. Сонымен ең жарқын және күтпеген жерден болған ұсыныз Дарик Орның туған күнінде жасалған тосын сый. Қайда барарым, кімнен не сорарым, тұрақсыздық боп тұрағым жүрген едім мен. Ал Дарик болса жаңа отбасына бірден үйренісіп кетті, тіпті енесінің көңілін аулап айтқанын орындатуда. Мен мамама осылай сәлем берді, вообще ұнап қалды мамама. Мамаға айттым, мама, келініңіздің шашы розовый деп едім, көкке бойын деп отыр енді, көндіріп тастады өзі. Енді енеміздің шашын көкке бойымыз. Енесінің шашы көкке боялып үлгермегенімен Дархан екеуі уақытты көп созбай бірден тойды өткізіп жіберді. Ал біреулер дүркіретіп той жасаса, енді бірі қосылып және орсысып үлгерді. Олар бір жыл кездесіп жүрген Сеймо мен Шако, бірақ актерден ұсыныс түскенше екеуі жұптары жайлы көпсіз қозғамайтын. Тек осындай жылы лебіздермен бөлісіп жүрді. Бұл қарым-қатынастар мені жақсы ете түсті, біз бір-бірімізге үнемі қолдау көрсетеміз. Ал қазан айында Шаконың жасаған романтикалық ұсынысы Инстаграмда бір шулатты. Дегенмен жуырда Мөлдір инстасторисында мынадай жазбасымен бөлісті. Шәріп екеуміздің арамызда махаббат болғанымен мен ажырасамын. Кейін ажырасуға арыз білдірді. Соңғы посттарында тіпті 2021 жылы жаңа өмір бастайтынын да жазды. Жарайт, өзім білесің ғой. Ал біреулер 2020 жылда сүйіктісімен ұзаққа және алысқа барып үлгерді. Соң Паскаль әйелімен некелерін шетелде қиып бір жылдық саяхатта болып келген. Біз бірнеше жыл таныспыз, ол француз жігітпен кездесіп жүрген, ал мен қызғанатынмын. Француздарды жақсы көрмеген үшін емес, Айсананың сондай әдемі болған үшін. Онымен бірге болғым келді, бірақ 3 жылдан кейін ғана жүзеге асты. Нағыз махаббатты қанша жыл болса да күтуге болады, ал жуырда соң Қазақстанға оралды. Енді шығармашылықпен айналысуға дайын. Шабыттандыратын адам жанында келер жылы әндерде көп болады-ау. Айтпақшы, муза демекші, көпшіліктің көңілінен шығып үлгерген Поцелованы, солнцем трегі, Мона Сонгстың Гузеля ғарынауы. Таудың басында тек жақын достарының жанында болғанда Манарбек қарапайым ғана ұсыныс жасады. Жоб үшін той аса маңызды болмаған. Біз ешқашан тойымызды барлық қазақ отбасыларындағыдай өткізгіміз келмеген, тек жақындарымызбен бірге бөлісу арман болған. Бірақ бұлай жасай алмаймыз деп ойладық, карантин басталып осындай мүмкіндік туды. Жуырда жұбайлардан ортақ тректер күтіңіздер, ал шығармашылық жұптар бұнымен бітпейді. Олар 1.90-дық Ермек Тұрғанбек пен оның сүйіктісі Нарғыз Айдарова. Жарасымды жұп биыл түсірілім алаңында ғашықтарды сомдаған. Бірақ кадрдағы махаббат өсіп, нағыз отбасын құруға алып келген. Барлығы тез жылдам күйде басталып кетті негізінде. Бір 3 ай болды. 3 ай болды. Сондықтан екеуміздің арамыздағы сезімге қарап сол неге уақыт созу керек деген шешімге келіп, маңызды өте үлкен шешімге келуге шешім қабылдадым. Өте үлкен шешімді үлкен биіктікте қабылдаған тағы 1.90-дық ару ол Ғайни Кукатова. Бірнеше эмоция қосылып кетті. Негізі өзім экстрим жақсы көрем. Барышты секірген кезде андай ауадан, давлениеден бетің тартылып қалады. Кішкене содан қорқып болды, осы өлген жерім осы шығар деп ойладым. Сондықтан жерге түскенде уже ұсыныс жасағанда бір екі есе қиын эмоция болып кетті негізі. Жыл шынымен де өте жемісті болды. Себебі шоу-бизнесте ұзақ жылдар бойы бойдақ қыз деген статуста жүрген Гүлнар Селбаева мен Жәния Джуринская да деген сөзді айтты. Гүлнар отбасылық өмірді ойлайтын уақыты болмай, кезекті түсірілімдеріне кастингке келген сәтте оны сүйіктісі былай қуантты. Ал Жәния Джуринскаяның ғашығы шоумен Данияр Хизметов оған ұсынысты Азия мен Еуропаның ортасында тұрып жасады. Бір
біз бұрыннан таныспыз. Бір-бірімізге деген өте жылы сезімдер бар. Үлкен гауһарта салған жәния әлі де той көлегін киетін күнді таңдамады. 2021 жылдың жарқын оқиғасы ретінде өткізгісі келетін сияқты. Гауһарта демекші, Балжан Бидаш жүздігін дүкенге барып тұрып күтпеген жерден алды. Экс-кеш юлыға ару түсірілімдерде жүрген жаханды өзіне аз уақытын ішінде ғашық етті. Бидашқа нағы жүрек жаулаушы екен, себебі осыны салып жатқаны алғаш емес. Жарайды, бастысы қазір ол жаханның жанында кез келген қиындықты бірге көтеруге дайын. Сонда сен де менімен видео түсіру жүріп, кейін бір жігітті кездестіріп, соған күйеуге шығып кетесің бе? Короче, бар ғой, Балжан екеуміз бірден келісіп алайық, все. Екеуміз дос. Ал көпшіліктің назарында бұрыннан ашылмай жүрген жұп Сиситай мен Шаринган. Жазда TikTok-та ортақ видеомен бөлісіп, шиперлердің ойларын растаған еді. Олар көзді ашып жұмғанша ешкімге білдіртпей тойды өткіз жіберді. Бірақ сол видеолардан кейін барлығын жоққа шығарумен әлек болды. Бәрі қалай қалпында қалды, солайынан мен өз үйімде тұрам, өз үйімде бәрі болып жатыр. Сондықтан да ештеңе өзгерген жоқ, бәрі дәл солай, ал ол видеоны егер де айтатын болсақ, ол жерде той болып жатыр, я, бірақ ол біріншіден түсірілім болды. Соған қарағанда бұл үйлену тойы CC Production-ның ребрендингке орай жасылған хайп қана секілді. Кім білет, Қайрат Нұртас ағасы секілді 10 жыл жасырғысы келген шығар, өздерінің шешімі ғой. Жарайды, ал басқа жұлдыздарымыз керісінше барлығын тиянақты жасырды ол Әлео Қапов. Оның өміріндегі жаңа кезең жайлы білетіндер көп болса да сұхбат беруден әлі қашады. Онысы да дұрыс шығар, бастысы бақытты болсаңыздар болғаны, басқасы уақытпен келе жатар. Жылдың жемісті болғаны да соншалықты тіпті біз барлығын айтып үлгермедік. Жарайды, келесі жылы қуанышты жаңалықтармен бөлісесіздер деген ойдамыз.